Европалық одақ Шығыс Қазақстан облысында ауылдық туризмді дамыту мақсатында 350 000 евро жұмсамақ. Қаражат жұмсалатын 3 пилоттық ауданда белгіленіп қойған. Біздің тілшілеріміз аталған өңірде туризмнің қай түрін дамытуға болатын және өлкенің саяхатшылар үшін қаншалықты тартынды екенін бағамдап көрді. Шығыс Қазақстан облысына соңғы кездері шетелдіктер көп келіп жүр. Өлкемен бірінші ғаламтор арқылы танысатын олар кейін еліміздің шығыс аймақтарының табиғатын өз көзімен көріп тамашалауға асығады. Оларға біздің тамағымыз өте ұнайды. Табиғаттың кереметін айтып жеткізуге тіпті сөз жетпейді деп жатады. Серуенде айналаны тамашалап жүреді. Шетелдіктер ондай демалысты табиғатқа сүйсініп қарап жүргенді ұнатады. Ал біздің жерлестеріміз болса, қолда барды қадірлей білмейді. Инфрақұрылым кемшіліктері, жөндеу көрмеген жолдар, табиғаттан алған тамаша әсерді жоқ қылатын осығына. Дегенмен мәселе біртіндеп шешіле бастаған сияқты. Отрабатываем сегодня ряд вопросов, касающихся реконструкции. Қатон-қарағайға сосын Рахманов бұлақтары шипажайларына баратын жолдарды қалпына келтіру мәселесін ойластырып жатырмыз. Жол жөнекей орналасқан ауылдар мен елді мекендер туристік бағыттарды дамыту ісіне тартылатын болады. Яғни ауылдық туризм бағдарламасын дамытамыз. Туристік бизнесті жүргізу ісінің бүгешігесін отандастарымызға еуропалықтар үйретпек. Шығыс Қазақстан облысында ауылдық туризмді дамытуға 350 000 евро жұмсауды көздейтін жоба жүзеге аса бастады. Сарапшылардың айтуынша, соңғы кезде туризм дәл осы бағытын дамытқан тиімді болып отыр. Поехать в деревню на 3-4 дня. Ауылға 3-4 күнге барып демалып қайту. Ауылдық туризмнің осы түрі соңғы кездері үлкен сұранысқа ие болуда. Және де айта кететіні, ауылда демалам дейтін адамға жоғары деңгейдегі сервистің қажеті жоқ. Олар таза ауамен тыныс алып, өркениеттен алшақ жерде демалсақ болды дейді. Жобаға бөлінетін қаражат шеңберінде жергілікті тұрғындарды туризмге кеңінен тарту көзделіп отыр. Туристерге сататын сый әзірлеймін деушілерге құрал жабдық сатып алу, ұлттық мерекелерді ұйымдастыруды қолдауда қарастырылған. Осындай шаралар кешенінің көмегімен бірнеше жыл өткен соң өлкеге келетін туристер саны айтарлықтай артуы тиіс дейді сарапшылар. Салтанат Даниярова, Оксана Привиденная, Дмитрий Пыхтин, Шығыс Қазақстан облысынан.